Қайырлы күн, құрметті оқушылар. Бүгін біз сіздермен 7-ші сыныптың нақты сандардың дәрежесі, яғни дәрежелер қасиеті деген тақырыпты өтеміз. Енді бұл тақырып бізде арнайы қасиеттер бар. Жалпылама дәреженің қасиеті дегенді түсінейік. Мысалы айталық, А нақты сан, ал n натурал сан болсын дейді. А санның n-ші дәрежесі деп әрқайсысы аға тең көбейткіштердің көбейтіндісін айтады. Мысалы, аның n дәрежесі дегеніміз мына жердегі, ол аны n рет көбейту деген сөз. Мысалы, астында жазылып тұр, 8-дің квадраты дегеніміз 8-дің квадраты деп оқылады мына жер. Ол 8-ді 2 рет көбейтесіздер деген сөз 64 шығады. 3-тің 4 дәрежесі де тура солай, 3-ті 4 рет көбейтеміз, яғни 81. 2-ден 1-дің 5 дәрежесі, 2-ден 1 5 рет көбейтілсе, 32-ден 1 шығады екен. 3-тің кубы дегеніміз 3-ті 3 рет көбейтесіздер, 27 деген сөз. Бұл қарапайым ғана мысал. Енді әр дәреженің өзінің бір қасиеті бар, өз ерекшелігі. Мысалы, бірінші қасиет өте жеңіл. Жалпылама түсінетін болсақ, мысалға былай істесек болады мұны. 1024 демей қойық. Мысалы, 5-тің 4 дәрежесі көбейтілген 5-тің 3 дәрежесі десе, мына дәрежедегі 5 дәрежедегі 4 пен 3 қосылады. Сол кезде 5-тің 7 дәрежесі шығады деген сөз. Біз ең соңында осылай қалдырсақ жеткілікті, 5-тің 7 дәрежесі деген ол арнайы түрде көбейтудің қажет жоқ бізге. Екіншісі де тура осылай. Мысалы, 3-тің 8 дәрежесі бөлінген, немесе бөлшек сызығымен де жазылуы мүмкін бұл жер, 3-тің 2 дәрежесі дейміз. Сол кезде 8-ден 2-ні азайта саласыздар деген сөз. 3-тің 6 дәрежесі. 3-тің 6 дәрежесін есептеуге болады 729 деген сияқты. Немесе осылай қала береді. Дұрыс, 3-тің кубы 27. 729. Үшінші қасиет ол бізде мысалы үшін 4-тің минус 3 дәрежесі деп алып көрейік. Біз дәрежеде минус сан көретін болсақ, оны біз бөлшектің бөліміне жібереміз деген сөз. 1 бөлінген, міне формуладағыдай тура. Үшінші қасиет. 1 бөлінген 4-тің кубы болады. 1 өзі жазылады үстіндегі. 4-тің кубы дегеніміз ол 4-ті 3 рет көбейтесіздер. 4-ті 3 рет көбейтсек, ол бізде қанша? 64 шығады деген сөз. Енді осыған тағы да, мысалы, керісінше кездессін бұл. 1 бөлінген 3-тің минус 2 дәрежесі деп тұрсын. Енді бұны біз үстіне де жіберсек болады. Мысалы, біз қасиетті жаңа былайынан қолдандық. Мына түрде. Солдан оңға қарай. Енді бұны керісінше де қолдануға болады. Оңнан солға қарай. Мынау бірінші қасиеттермен де, екінші қасиеттермен де тура солай. Бұны қоссақ та болады, көбейтіліп келген кезде, ал қосылып тұратын болса, осылай көбейту арқылы да жазуға болады керісінше. Демек, мені қарасаңыз, былайынан болады екен, керісінше қолдансақ, 3-тің минус 2 дәрежесі 3-тің минус 2 дәрежесі болып барады, и үстінде минус 1 дәреже болып келеді. Үстіне жіберетін болсақ. Сол кезде мына 2 сан бізде тура 6-шы қасиеттегідей көбейтіледі. 6-шы қасиетте қарасаңыз, негіздің дәрежесі және де оның жақшаның сыртындағы дәреже екеуі көбейтіледі екен. Сол кезде минус 2-ні минус 1-ге көбейтсеңіздер, 3-тің квадраты шығады да, ол бізде 9 болады деген сөз. Так, 4-ші қасиет. 4-ші қасиетке байланысты сөйлейік. А-ның К-дан 1 дәрежесі, ол К дәрежелі түбір астында А дейді. Мысалы, сіздер түбір астында 3 деп жазатын болсақ, бұны білесіздер. Бұл түбір астында 3-тен
бүтін сан шықпайды. Мысалы түбір астында 25 болып тұрса, түбір астында 25, оны біз 5 дейміз, дұрыс па? Неге десеңіздер, былайынан еді ғой, түбір астында 25 деген 5-тің квадраты, квадратпен түбір қысқарады, және де 5 шығады деп айтатын. Неге десеңіздер, түбірдің алдында 2 бар деп түсіндіретін еді ғой. Мысалы, обычный түбір бізде квадрат түбір деп аталады. Демек, оның көрсеткішінде 2 бар деген сөз. Ал 3 дегеніміз, ол қандай да бір санның квадраты емес ол. Демек, мына жерде қарасаңыздар, демек түбірдің көрсеткішіндегі 2 бар. Біз бұны бірақ жазбаймыз. Мен әшейін түсінікті болу үшін жазып жатырмын. Ал дәрежеде өзінің бір деген дәрежесі болады. Мысалы, кез келген сан тұратын болса, жай ғана өзі. Оның дәрежесінде 1 деген сан бар. Демек, бұны мен керісінше қолданғалы жатырмын формуланы. Түбір астындағы санды алып тұрмын ғой мен. Оны дәрежесін бөлшек дәреже түрінде жазуымыз керек. Сол кезде 3-тің мына жеріміз 2-ден 1 дәрежесі деп аласыздар деген сөз. Немесе мысалы былайынан алып көрейік. 2-нің 6-дан 1 дәрежесі десеңіздер, демек бұл қолданатын болсақ 6 дәрежелі түбір астында 2 болады деген сөз. 4-ші қасиетті керісінше қолданып жатырмыз. Енді 5-ші қасиет ол өте оңай. 5-ші қасиет мысалы 8-ден 7 жақшада осының 0 дәрежесі болып тұратын болса 1 болады деген сөз. Жалпы қандай да бір санның дәрежесінде 0 деген санды кездестірсеңіз, ол сізде 0 шығады деген сөз. Мысалы, не үшін олай? Не үшін олай дейтініміз бұлай. Например, 1 деген жағдай көбінесе математикада қандай жағдайда шығады? Санды өз-өзіне бөлген кезде шығады, дұрыс па? Мысалы, 4-ті бөлесіз 4-ке. 4-ті 4-ке бөлсек 1. Дұрыс па? Бұны бастауыштан бері үйретіп келе жатыр бізге. Енді біз былай түсінейік. 4 дегеніміз 2-нің квадраты деп түсінейік. Бөлінген 2-нің квадраты. Тең. Енді осы жерде біз екінші қасиетке қарасақ, былайынан болып тұр. А-ның n дәрежесі бөлінген А-ның k дәрежесі дегеніміз ол екеуінің дәрежелер азайтылады деген сөз. n минус k деп тұр. Демек 2-нің 2 азайту 2 деген сөз. Демек, мына жер 2-нің 0 дәрежесі шығады. Көріп тұрғандарыңыздай, санның 0 дәрежесі 1-ге тең болу себебі ол қандай да бір бірдей санды өз-өзіне бөлу деген сөз ғой. 6-ші қасиет. 6-ші қасиетіміз ол бізде дәрежелер көбейтіледі. Мысалы 32 десек, 32 кешірім өтінемін, 32 демей ақ қойыншы, оңайлауын ала берейін. 9-ның, например, 10 дәрежесі болсын. Бұны дәлше есептейтін болсақ, мүмкін жағдай тек қана мынау 3-тің квадраты деп жазып аласыздар. Жақшаның ішінде сыртында 10 тұрады. Демек, 10 мен 2 ол көбейтіле салады деген сөз. 3-тің 20 дәрежесі шығады. Түсінікті болу үшін негіздегі дәреже, жақшаның сыртындағы дәрежелер олар көбейтіледі, қосылмайды. Бұл бізде 6-шы қасиет. Енді келесісі. Енді бұл жерде қысқаша көбейту формуласы да бұл алдағы өтілетін тақырып, бірақ бұл жерде мысалы сабақтардың андай бір-бірімен сабақтасатыны бар, ол бір-бірімен байланысып, бір-біріне қатты байланысты болады. Мысалы, дәреженің есептерінде осы қысқаша көбейту формулаларына қатысты есептер де бар. Сол себепті мен сіздерге айтарым, осы мына бастапқы 3 формула көп есептерде қолданылады. Сіздерге айтарым, осы 3 формуланы. Негізі толық осыны дәптерге жазып, жаттауларыңыз керек. Қалай тұр, тура солай. Жаттау негізі қатты күрделі емес. Енді а квадрат минус в квадрат, оны білеміз. А плюс б, а минус б-ға тең екен деген сияқты. Бұны жай ғана жазып, жаттап алсаңыздар. Ең бірінші алғашқы 3 формуланы бірден жаттайсаңыздар дұрыс негізі. Видеоны паузаға қойып па, әрі қарай кеттік. Енді мысалы мына жерде мен есепті алып тұрмын.
мысалы былайынан дейді. 3-тен 4-тің минус 2 дәрежесі. 3-тен 4-тің 3 дәрежесі бөлінген минус 3-тен 2-нің минус 3 дәрежесі и минус 2-ден 1-дің минус 7 дәрежесі дейді. Енді мысалы қарасаңыздар, біріншісінде тең дейміз да, шарып кете береміз осыны. Мысалы біріншісінде 3-тен 4-тің мына қасиет пайдаланылады. Оның мынандай түрдегі өзгеше формуласы бар. Үшінші қасиеттің, үшінші қасиет деп мына жерге де жаза берейін. А бөлінген b-ның минус n дәрежесі деп беріледі. Ондай жағдайда мына b мен a-ның орны ауысады деген түрі бар. Бұл енді сәл өзгеріске ұшыраған түрі. Негізі түп тамыры екеуі бір формула. Демек мынаның орнын ауыстырып жібересіздер. 3 бөлінген 4 болып кетеді да, немесе 4-тен 3, соның квадраты болып қалады. Минус жоқ деген сөз. Демек қасиетті пайдаландық. Қандай қасиет? Үшінші қасиеттің өзгерген түрі. Енді әрі қарай кеттік. Бұл жерде өзі тұра берсін. 3-тің кубы. Негізі былайынан істесе де болады. Қазір айтам. Мысалы, мына жерде ортақ дәреже тұратын болса, мысалы, мынау жақшаның сыртында, ол 3-ке де 4-ке де жеке-жеке тиісті деген сөз ғой. Так, бөлінген деп тұр. Мына жеріміз бөлуді алайық. Бөлінген, демек қайтадан бағанағы үшінші қасиеттің өзгерген түрін қолданамыз. Минус қалады. 3 үстіне 2 астына кетеді и дәрежедегі минус жоқ болып кетеді. Көбейтілген минус 2-ден 1-дің мынаны ауыстырып жіберетін болсақ, тура то же самое екен ғой. 2 бір астына кетеді, 1-ді бұл жағдайда жазбай қойса да болады. Тең. Демек, мына әрқайсысын жеке-жеке жазамыз. 3-тің квадраты бөлінген 4-тің квадраты. Мұндай қасиет те бар, негізі мына жерде толықтырып жазбапты. Мысалы, 7-ші қасиет деп жаза салайық. 7-ші қасиетіміз мына a-ның n дәрежесі көбейтілген b-ның n дәрежесі. Дәрежелер бірдей болса, негіздерін көбейтеміз деген қасиет бар. Немесе осының тағы өзгерген түрі бар. a бөлінген b-ның n дәрежесі деген. Бұндай жағдайда жеке дәрежеге алуға болады. a-ның n дәрежесі бөлінген b-ның n дәрежесі. Бұл қасиеттерді толықтырып алыңыздар. Демек, мына 3-тің кубы бөлінген 4-тің кубы. Бөлінген, мына жерде де тура солай. Минус, мына жерде қалай істесек екен? Мына 2 минус жоқ болып кетті деп түсіне берсек те болады негізі. Қарап тұрсаңыздар, мына жерде дәреже 3 дәреже тұр, мына жерде 7 дәреже тұр. Екеуі де тақсам болғандықтан, оның бәрібір дальнейшем шығатыны, конечный итог дейді ғой, бәрібір олар 2 минус бәрібір көбейтіліп плюсті беріп жүреді. Демек, жаза береміз. 3-тің кубы 2-нің квадраты көбейтілген 2-нің 7 дәрежесі деп жасаламыз. 1-дің 7 дәрежесі керек емес, ол бәрібір 1. Енді бұл жерде қалай жасаймыз? Тең. Мына жерде алатын болсақ, мына екеуі, мына бірінші қасиеттегідей, 3-тің квадраты мен 3-тің 3 дәрежесі қосылып, ол 3-тің 5 дәрежесі болады деген сөз. Дәрежелер қосылады. Ал мына жерде 4-тің 5 дәрежесі болады. Дұрыс қой, қосылды. Енді біз амалдарды орындауды білеміз, бөлуді көбейтуге айналдырамыз, дұрыс па? Сол кезде 2-нің квадраты үстіне кетеді, 3-тің кубы астына кетеді. Көбейтілген 2-нің 7 дәрежесі деген сөз. Сосын, құрметті оқушылар, 3-ті 5 рет көбейтеміз, оны 3-ті 5 рет көбейтіп, мынаны 4 деп, мынаны 27 деп жұмыс істеудің қажет жоқ. Бұл жерде дәреженің қасиеті деп тұрғандықтан, дәрежелердің қасиеттерімен жұмыс істеуіміз керек та. Мына жердегі каждыйын қолданып деген сияқты. Енді мына жерде қарасақ, енді былай істеуге болады.
бөлшектің алымында 3-тің 5 дәрежесі бар, міне мына жерде 3-тің кубы. Демек осыны қысқартамыз. 3-тің кубы кішкентай болғандықтан толық қысқартасыздар. Мына жерде 5-ті қысқартып жібересіздер. Демек мына дәрежедегі 5-тен 3 азайтылды и 2 болды деген сөз. Бұл жерде мысалы мынау екінші қасиет қолданып жатыр деген сөз. Екінші қасиет. Біз қысқарту арқылы жасап кетеміз да оны. Енді демек әрі қарай жасайтын болсақ, мына жерде 4-тің 5 дәрежесімен жұмыс істеуіміз керек болып тұр. 3-тің квадраты тұра берсін. 4-тің 5 дәрежесі дегеніміз, оны біз өте жақсы білеміз. 6-шы қасиетке келіп тұр. 4-тің 5 дәрежесі ол былай болады. 2-нің квадраты 4 дегеніміз, и сыртында 5 бар. Демек бұл екеуі көбейтіледі ғой. 6-шы қасиеттегі деймін. Мына жерде тұр. Демек 2-нің 10 дәрежесі шығады деген сөз. 2-нің 10 дәрежесі. Және де мына жерде көбейтілген дейміз. Мына екеуін бірден есепте салайық. Мына екеуін. 2-нің квадраты көбейтілген 2-нің 7 дәрежесі, ол дәрежелері қосылады да 2-нің 9 дәрежесі шығады. Енді 2-нің 9 дәрежесі мен 2-нің 10 дәрежесін қысқартпаймыз. Мына ең кіші негізде ең кіші дәрежесімен қысқартылып кетеді. Мына жерде 10 қысқартылады. Үлкенде дәреже қысқарады. Демек мына жерде 10-нан 9 азайтасыздар, 1 қалады деген сөз. Ол 1-ді жазудың қажеті жоқ. Демек мына жерде 3-тің квадраты қалды. Астында 2 қалды деген сөз. 3-тің квадраты ол бізде 9. 9-ды 2-ке бөлесіздер. Ол кезде бізде қанша шығады екен? 4,5 шығады деген сөз. Мынау көрдіңіздер. Біріншінің өзінен қаншама қасиет пайдаланылып жатыр да. Так. Енді кеттік. Әрі қарай екінші қасиет. Бұл жерде де қасиеттерді қолданамыз. Мысалы, мына жерде бірден орындайтын болсақ, жақшаны ашайық. Мына жерде -1 дәрежеден құтылудың жолы, ол тура мына 3-ші қасиеттегідей орындарын ауыстырып жібере саласыздар. 5 үстіне жазамыз. 2-нің кубы деп тұр. Ол 2-нің кубын 1-ден 8 деп жаза салайық. Азайтылған 3 көбейтілген -2-нің -3 дәрежесі дейді. Ол дегеніміз 1 бөлінген, тағы да 3-ші қасиетті қолданып жатыр. Екінші рет қолданып жатыр. -2-нің 3 дәрежесі болады. 1-ден -8 деп жазсақ болады. Ескі жаба саласыз ба? Қосылған 8-ден 7-нің 0 дәрежесі, ол бізде 5-ші қасиет 1 болады деген сөз. И -1 дәреже. Демек, әрі қарай кеттік. 8-ден 5. Мына жерде -2-нің 3 дәрежесі -8 шығады. -8 мен мына минус екеуі плюс болып кетеді. Демек мына жеріміз асты 8, мына жеріміз 3 болды. Және қосу 1 бар, и соның -1 дәрежесі. Тең дейміз. Демек 8-ден 5-ке 8-ден 3-ті қосатын болсақ, бұл бізде екеуі 1 шығады. Амалдарды орындауға кәдімгі 1-ге 1-ді қоса саламыз, 2. 2-нің -1 дәрежесі, ол қайтадан 3-ші қасиетті 3-ші рет қолданып жатырмыз. Бұл 1 бөлінген 2 болады. Яғни 0,5. Екінші есеп оңай. Бұл жерде қарап тұрсаңыздар, тек қана 3-ші қасиетті 3 рет пайдаландық та. Енді әрі қарай. Енді бұл жерде 5-ші класты еске түсіріп кету керек болады. Себебі мына жерде 10-дық бөлшектер бар. Оны жай бөлшек түріне айналдыру керек. Енді тағы да 3-ші қасиет, қарап тұрсаңыздар, дәрежеде минус тұр. Демек, орын ауыстыра саласыздар. 2 үстіне 3 астына, и осының дәрежесі 3 болып тұр. Көбейтілген 3 бүтін, мысалы қызылмен жазайын. 3,1000-нан 3,1000-нан 375 деп жазып аламыз. Бұны.
Енді 375 пен 1000-ымыз бізді 125 деген санға қысқарайын деп тұр. Сол кезде 3,8-ден 3 деген сан шығады. Енді бұны аралас сан болып тұр ғой. Бұрыс бөлшекке айналдырамыз. 8-ден 27 болады деген сөз. Демек, біз бірден былайынан жазып кетеді екенбіз. Сегізден 27. Осының минус 1 дәрежесі. Сыртында минус 1 дәрежесі. Тең. Не толық жазылып қапты кішкене. Бөлшек сызған сызайық. Алдында теңі бар. Демек 2,125 де тура солай. 2,125. Оны қысқартатын болсаңдар 2,4-тен 1 шығады. 25 деген санға қысқартамыз. Демек 4-тен 9. Жазайық. 4-тен 9-ның қанша дәрежесі? Сыртында минус 2 дәрежесі бар. Көбейтілген. Мұна енді минус 1 дәрежесі орнын ауыстырып береді. Бізде 3 үй 2 астына. Тең. Енді бұл жерде қатты үлкен сандар емес. Демек дәрежені қолдана берсек болады. 2-нің кубы бізде 8 болады екен. 3-нің кубы 27. Мына жерде минус 1 дәреже орынды ауыстырады қайтадан. 8 и 27. 27. Астында айналдырып жібереміз мұнаны да. Орын ауысады. Біріншіден 2 квадраттаймыз. 4-тің квадраты сол кезде 16 болады. 9-ның квадраты 81 болады. Көбейтілген 3-тен 2. Енді мына жерде қысқартылатын сандарды қысқарту керек. Қарап тұрсақ, бұлайынан қысқартыламыз. 16 мен 8-ді қысқартамыз. Мынада 1 қалды, мынада 2 қалды. Демек 27 мен 81-ді қысқартамыз. 81 27-ге бөлсек 3 қалады, мынада 1 қалады деген сөз. Және де неменен қысқартып болады? Мына жердегі 3 пен мына жердегі 3-ті қысқартып салуға болады. Бұлар жоқ уже. Және мына 2 мен мына 2-ні қысқарып саласыздар. Сол кезде бізде бөлшектің бөлімінде дым қалмады. Енді алымындағын жазамыз. Сол кезде бізде 27 қалды астында. 8 қалды деген сөз. Сол кезде 8 бөлінген 27 деген жауап шығып тұр бізде. Оны дальше жазу үшін бұлай істеуге де болады. Например, 2, 3 қоя. 2-нің кубы, 3-тің кубы болғандықтан екеуіне ортақ кубты алып жаза саламыз. Так, 4-ші мысалда осы дәл осылай шығады бізде. Тура менен 3-ші мысалыма қарап шығарып көріңіздер. 5-ші мысал тіпті оңай. Оңай десем де болады негізі. 10-дық бөлшекке айналдырып аласыздар, минус 2,2-ні. И осылайынан сабақ бізде аяқталады. Негізі сіздер жоғары сынып оқушысы болғандықтан осылай бірден есептерді талдап кетуді жөн көрдім. Жақсы, рахмет сіздерге. Назарларыңызға.